Қызылорда облысында биыл құрылыс қарқынды, жаңа жылу электр орталығының іргесі қаланып, жұмыстар қызу жүріп жатыр. Ал жеке инвестор есебінен бой көтерген әуежай терминалы жақын арада пайдалануға берілмек. Мұнан бөлек аймақта 266 шақырым автомобиль жолы жөндеуден өтеді. Жол жөндеу жұмыстары биыл ерте көктемнен басталды. Ең бірінші кезекте көлік қозғалысы көбейген Жаппасбай батыр, Яссауи, Көшербаев көшелер жаңғыртылып, төрт жолаққа кеңейтіліп жатыр. Жалпы шаһарда осы жылы 35 көшеге асфальт түседі. Ал ауыл ел бесігі бағдарламасымен елді мекендердің 80 шақырымдай жолы жөнделеді. Биыл да жоспар бойынша жолдың жағдайын индикаторын 92%-ға шейін жеткіземіз деп межелеп отырмыз. Оған қаумақты қаржылар қарастырылып отыр. Жалпы облысымызда жолдарға күрделі жұмыстар жүргізу үшін 30 миллиард теңгеден астам қаражат қарастырылды. Сырдың әуе қақпасы жаңа әуежай терминалының құрылысы аяқталуға жақын. Заманауи үлгіде салынған нысан барлық халықаралық талаптарға сай жабдықталған. Қазір ішкі жұмыстар толық бітіп тұр. Терминал іске қосылса, бірқатар бағыттар бойынша жаңа рейстер ашылмақ. Аэропорт терминал іске асырылған жағдайды Ақтау қаласына маусым айында бастасақ па деп жатырмыз. Аптасына екі рейстен, сосын және Түркия елінің Анталия қаласына бастасақ па деп жатырмыз. Соның келісімшарттары жүргізілді. 2025 жылы шаһарда жаңа жылу электр орталығы іске қосылады. Түркиялық инвесторлар бүгінде маңызды нысанның құрылысын жоспарға сай жүргізіп жатыр. Жалпы қалада жылу беру маусымы аяқталып, тұрғындар қыстан қамсыз шықты. Әділбек Серікұлы, Нұрлыбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қызылорда.